Assalamualaikum boksiyer jangkerler. Süleyman Promotions YouTube kanalının görermendere. Arnamızga hoş geldinizdir. Бүгінгі шығарылым Бек Нұрмағанбет пен Әбілхан Аманқұлға арналмақ. Себебі боксшыларымыз алдағы мамыр айында кезекті жекпе-жектерін өткізеді. Ал олардың қарсыластары кімдер? Кездесулеріне деген дайындығы қалай және басқа да сұрақтарға алдағы минуттарда толығырақ жауап беретін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Біз бастаймыз. Өздеріңіз білетіндей, біздің қос бірдей талантты боксшыларымыз жақында ғана АКШ-тың Калифорния штатында кезекті рейтингтік жекпе-жектерін өткізген еді. Қуанышымызға орай, екеуі де қарсыластарын нокаутпен жеңіп, боксер жанкүйерлерін жеңісімен қуантқан болатын. Ал енді оларды тағы бір кездесу күтіп тұр. Нақтырақ айтсақ, мамыр айының 6-сында Мексиканың Халиско штаты Гвадалахара қаласында өтетін 4 тұжырым бойынша абсолютті чемпион әлемдік жолдос Сауль Канело Альварес пен ағылшындық Джон Райдер арасындағы жекпе-жектің картында жігіттеріміз өнер көрсетуге мүмкіндік алды. Бұл кездесуде қазіргі Канелоға тиесілі 4 тұжырым бойынша барлық титулдар сарапқа салынатын болады. Бектің қарсыласы венесуэлалық Аргенис Испана болса, Әбілхан мексикалық Хесус Паломареске қарсы кездесу өткізеді. Айта кетейік, кездесудің дәл осы күні өтуі тегін емес, себебі мексикалықтар үшін қос бірде ерекше мереке бар. Оның бірі тәуелсіздік күні болса, екіншісі осы 5-6 мамыр аралығында өтетін Синко де Майо мерекесі. Ол 1862 жылы Пуэбло қаласында 4000 мексикалық әскердің Франция әскеріне қарсы тойтарыс беріп жеңіске жетуіне байланысты өткізіледі. Дәл осы күнді жергілікті халық керемет атап өтеді. Бокс кеші Гвадалахара қаласындағы Акрон стадионында өтпек. Акрон қаладағы ең үлкен стадиондардың бірі. Мұнда 50 мыңға жуық жанкүйер сияды. Алаң жергілікті халықтың сүйікті орындарының бірі. Мұнда түрлі әлемдік деңгейдегі жарыстар мен сайыстар футбол ойындары өткізіліп тұрады. Тіпті 2026 жылы футболдан әлем чемпионатының кей ойындары осы алаңда өткізіледі деп жоспарлануда. Осындай танымал үлкен стадионда енді керемет бокс тойы өтпек. Демек, төрткүл дүние осы бір бокс кешіне көз тігіп, жанкүйерлер әлемнің түкпір-түкпірінен арнайы келеді. Осы арқылы біздің батырларымыз Бек пен Әбілханның жекпе-жегін мексикалықтардан бөлек әлем халқы да тамашалайтын болады. Бұл боксшыларымыздың абыройын асқақтатып, танымалдылыққа жол ашпақ. Әрі бұл бокс кеші мерекенің көркін қыздырып, мексикалықтарға керемет шоу сыйлағалы тұр. Әрине, бір айға жуық уақытта екі бірдей жекпе-жек өткізу біздің боксшыларға оңай соқпайтыны сөзсіз. Алайда батырларымыз қазір Америка төрінде үздіксіз дайындық өткізуде. Тіпті қарқындарын бұрынғыдан да үдетті деуге болады. Себебі жігіттеріміздің бұл жолғы қарсыластары оңай шағылар жаңақ емес секілді. Осы уақытқа дейін тамаша өнер көрсеткен, рейтингтері де жаман емес. Бектің венесуэлалық қарсыласына тоқтала кетсек, Аргенис Испана көпшілікке мысық лақабатымен танымал. Осыған дейін кәсіпқой бокста 16 жекпе-жек өткізіп, оның 15-інде жеңіске жетсе, 14-ін нокаутпен ұтқан. Тек бір ғана мәрте жеңіліс тапқан. Тағы бір айта кететіні, Аргенис Испана бек секілді солақай боксшы. Бойлары да шамалас, яғни бір-біріне ыңғайлы қарсылас болатыны сөзсіз. Демек, бізді терезесі тең дәрежедегі кездесу күтіп тұрған секілді. Дегенмен біз өз боксшымыздың жеңісіне сенеміз. Ал Әбілхан Аманқұлдың қарсыласы Хесус Мараякуи Паламарес жайында айта кетсек, қарсылас Мексика елінің азаматы. Батырымыз осымен кәсіпқой бокста қатарынан 3-ші мексикалықпен жекпе-жек өткізбек. Демек, Әбілхан мексикалықтар арасында танымал десек, артық айтқандығымыз емес. Хесус Паламарес Әбілханмен түйедей құрдас. Екеуінің де жасы 25-те. Алайда қарсылас Әбілханға қарағанда тәжірибелі. Осыған дейін ол 10 кездесу өткізіп үлгерген. Көрсеткіштері де жаман емес. Еншісінде 7 жеңіс, 4 нокаут. Сонымен бірге 2 жеңілісі мен 1 тең нәтижесі де бар. Оның бір ғана артық тұсы Әбілханға қарағанда бойы едәуір ұзын. Алайда кемшін тұстары да жоқ емес. Майқағанымыздай қарсылас барлық кездесулерін тек Мексикада ғана өткізген. Сырт елдерге шығып көрмеген. Ал бұл жағынан Әбілханда ешқандай мәселе жоқ. Біз өз батырымызға тек жеңіс тілейміз. Айта кетейік, қазір спортшыларымыз АКШ-ты әлемге әйгілі боксшы Сауль Канело Альварестің кампында жаттығуларын жалғастыруда. Тек дайындалып қана қоймай, енді міне Канело мен Райдер арасындағы жекпе-жектің картында өнер көрсетпек. Бұл дегеніміз жігіттеріміз биік белестерді бағындырып келе жатыр деген сөз. Құрметті көрермендер, осымен біздің арнамыздың кезекті саны өз мәресіне жетті. Назарларыңызға рахмет. 6 мамыр күнін күнтізбелеріңізге енгізіп қойыңыздар. Себебі сізбен бізді керемет кездесулер күтіп тұр. Сондай-ақ боксшыларымызға қолдау білдіруді де ұмытпаңыздар. Ал біз өз кезегімізде әр сәтті қалт жібермей сіздермен бөлісіп отырамыз. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар. Ол үшін арнамызға тіркеліп лайк басып кетіңіз. Алдағы қызықты ақпараттарды өткізіп алмас үшін
қоңырау шалына басып қойыңыздар. Ендеше, келесі кездескенше.